Сәлем, сәлем, достар! Назым мен Арайдың каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз Апталық влог па? Апталық влог бастаймыз тағы да, иә. Ойбай, достар, апталық влог жасаймыз екенбіз ғой. Бүгінгі біздің күніміз осылай өтіп жатыр. Назым сабақтан шықты, Хавикон садиктен шықты. Апталық. Бұлар компот алып жатыр. Асанчик мында бүлдіріп жүр. Осындай бір асханаға келдік. Асханаға келіп, тамақ ішейін деп жатырмыз. Күшті картинкалар да. Иә, әже. Қазір заказдарымыз келеді, көрсететін боламыз. Достар, осындай Қожелі манты дейді. Осындай алып келді папамыз. Күшті екен, аппетитный болып тұр, қараңыздаршы. Уа! Осындай Атырауда бар екен, ашылыпты. Соған алып келді папамыз. Ал, қыздар, тынышталамыз. Назым мен Арай, давай, жеп көріңдер ал. Күшті екен да? Неге? Вау, шашлык келе жатыр. Қараңыздар. А. Ал, ас болсын. Видеомызға лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Ас болсын. Сәлем, достар, қайырлы күн. Біздің апталық блогымыз жалғасуда. Бүгін біз әдеттегідей Хайконды неге апардық? Логопедке апардық. Содан шығып, балдарды кішкене ойнатайық деп, осындай ойнайтын жерге келдік. Онда Хайкон мен Арайкон отыр ойнап. Жаным. Кешкі Атырау осылай болып тұр, достар. Енді ішіміз пысып жүр да. Ана футболкам шығып кеткен. Салып. Ішіміз қысып жүр. Ішіміз пысып. Качеляға отырайын деп жатырмыз. Бала мен бала болып. Качеляға отырамыз. Аташ машинада ұйықтап жатыр. Лайк басып, комментарий жазып, бізді қолдап кетіңіздер. Не болды? Айтпақшы, достар, Арайдың екі тісі түсіп қалды, көрсет. Қалды. Достар, сіздерге Арайкон бірдеңе көрсетемін дейді, қараңыздар. Иә. Ал, не болды, ал, не болды, не болды, не болды? Аха. Осы ма көрсетемін дегенің? Қарап отырық. Күшті екен. Арайдың өнеріне лайк басып, жүрек басып кетіңіздер. Аха. Молодец. Ау. Хайкон да сіздерге көрсетіп жатыр. Вау, Хайкон күшті екен. Лайк басыңдар де. Жаным. Молодец. Не болып қалды, Арайкон? Достар, бүгін жайықтың жағасына келіп едік, мында түсіп кетеді Арайкон. Мына үстің бәріне қалай жабысып кеткен? Е, мына, достар. Тұра, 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 көрейік кәне. Уа, күшті болып тұр ғой. Ежиктер ұқсап. Достар, бізде бұны қошақан деп айтады, қараңыздаршы, қандай әдемі екен. Жасыл. Сіздерде не деп айтады бұны? Сол айтамын, қараңыздаршы. Асланчик! Мә, Аслантайға да жазып қалған. Қолыңа батып жатыр ма? Деді? Күшті болып тұр ғой бірақ деген. Мен басыма ауды болып тұр. Достар, осындай бар, киімге жазып қалады. Мама, А? мен басыма ауды болып тұр ғой. Күшті болып тұр, иә, ауды болып. Қалай жазып қалған? Сол ғой. Мен саған айттым ғой, ол жаққа барма деп. М? Мына бала мәз болып тұр. Мә, қошақан. Қошақан. Аяқтарына жазып қалған. Саған алып беріп жатыр. Ах, мама, алсына. Асланчиктің аяғына жазып жатыр, қараңыздар. Алсына басында. Қорқақ, Арай, қорқақ. Қолыма кірді. Осылай жабыстырамыз саған үстіңе. Мама, менің қолыма кірді. Арай қорқақ. Арай қорқақ. Қарашы, Аслантай жыламай отыр. Ұстап отыр. Ей, жаным, жаным. Мама. Комментарийға жазып кетіңіздер, Арай жылауық, қорқақ. Мама, күлсек деп жазып кетіңдер. Ей, жаным, красавица. Қараңыздар, достар, Аслантайдың басы ашып қалғаннан қазір. Папасымды лақтырып тұр. Ой, жабысып отыр. Алма. Ей, жаным, красавчигім. Мына мына жақта қорқып жатыр. Шағып отыр ма сені? Қолына бағана көрді ғой соға шаққан. Мында капучоң біреуін тұр. Капучоңды. Шашқа жабысып қалса, жаман болады. Ема, достар. Тікенектері бар, қараңыздар. Сәлем, сәлем, достар, біздің апталық блогымыз жалғасуда. Бізде Назым мектепке дайындалып жатыр. Сабаққа шығайын деп. Мына құрбым, класстасым. Мында класстасы Жазира деген қыз келіп тұр. Біздің подписчиктерге сәлем жолдап қояйын. Көресің ютубтан. Апталық блог па тағы да? Иә, апталық блог. Апталық блог. Алдында бастағанымыз ғой. Әлі. Әлі аяқталған жоқ аптамыз. Осылай видеомызға лайк басып, комментарий жазыңыздар. Келе ұмытпаңыздар, лайк басыңдар. Бізде сол күндегі сабаққа бару, келу. Енді еще көрші екенбіз ғой біз. Иә, достар. Көрші. Жазира деген біздің үйдің қасында тұрады екен. Енді күнде барып келетін болды ғой. Осындай күшті пинк куртка алып, қараңыздар. Көрсеңдер. Міне, осындай. Бізде- Еще жүнжір кастос мощный. Мощный. Бізде уже күн салқындады. Міне, Да? мынандай, мынандай, осындай. Қанша жыртсаң да жұтылмайды ана. Каштасы күшті. Вайкикиден алдық. Күшті болып тұр. Аппардан бақ. Достар, біздің апталық блогымыз жалғасуда. Мен қазір кекс жасайын деп жатырмын қыздарға, қараңыздар. Оған розархизл алдық, ванилин алдық. И осындай жаңа магазиннен күшті свежий не пирожкилер алдық. И осындай Назым өзіне пигоди алды. Сосын осындай құрт алдық, достар, қараңыздаршы. Дәмі деген күшті екен. Жеп қараңыздар, ішінде толып тұр еще. Еще осындай алдық. Тоже дәмдері күшті екен. Қазір енді айтайын дегенім, осы кексті жасайын деп жатырмын. Лайк басып, комментарий жазыңыздар. Қалай шыққанын бөлісетін боламын. Ал, достар, кекстеріміз дайын болды, қараңыздар. Сөйтсек. Жасыл болып шықты. Күшті Қараңыздар, болып. достар, біз алмадық қой, әйтеуір кекіс. Сөйтсек, жасыл екен, достар. Күшті болып шыққан сияқты. Сіздерге де ұнаса, лайк жазып, комментарий жазыңыздар. Бүгінгі влог. Осымен біздің апталық блогымыз аяқталды. Короче. Келесі влогтарда кездескенше, сау болыңыздар.